Шыңғыстан Шымыр боласың. Облыс орталығында күш құрылымдар арасында волейболдан жарыс өтті. Тартысты додада 21 команда бақ пен бап таластырды. Сайыста қай құраманың асығы алшысынан түсті. Бұл жайында толығырақ келесі бейне материалда. Волейболдан күш құрылымдар арасындағы жарысқа қала және аудан командалары қатысуда. Іріктеу кезеңінен Айыртау аудандық полиция бөлімінің құрамасы сүрінбей өткен. Бүгін мамандар ақтық кезеңде жүлде үшін бақ таластырмақ. Соперники у нас очень подготовленные. Біздің қарсыластарымыз өте мықты дайындықпен келген. Бірақ бізде оңай шағылатын жаңғақ емеспіз. Тұрақты түрде жаттығулар жасап, тыңғылықты дайындықпен келдік. Барлық командаларға сәттілік тілеймін. Жалпы волейболдан мамандар арасындағы жарыс Динамо қысқы спорт түрлері бойынша Спартакиада аясында өткізіліп жатыр. Бұған дейін қатысушылар шаңғы теуіп жарысқан екен. Енді міне волейболдан мықтыны анықтауда. Жарысқа 13 аудан бөлімдері мен қалалық күш құрылымдары қатысып отыр. Жалпы алғанда қатысып отырған командалар саны 21. Осы қысқы спартакиада гүр спортымен аяқталып, жазғы спартакиадамен жалғастырамыз. Мықтыны анықтау үшін әрбір команда 4 кездесуден өткізді. Нәтижесінде жүлделі 3-ші орынға Ұлттық Ұлан әскери академиясының құрамасы табан тіреді. Ал финалда Ұлттық қауіпсіздік комитетінің жергілікті департаменті мен облыстық полиция департаментінің ұжымы кездесті. Тартысты ойында 2-0 есебімен әскери академия құрамасы жеңіске жетті. Алдияр Айтбаев, облыстық полиция департаменті, баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.